Біз алтын сынып математикасында қатынас деген ұғыммен танысамыз. Мысалы, А-ның Б-ға қатынасы. Яғни екі санның бөлінісін біз қатынас деп оқимыз. Яғни А-ның Б-ға қатынасы. Сол сияқты С-ның Д-ға қатынасы. Немесе С-ның Д-ға бөлінісін біз С-ның Д-ға қатынас деп оқимыз. Мысалы, 3-тен 2. Яғни бұл 2-нің 3-ке қатынасы. 4-тен 3 дейтін болсақ, мысалы, бұл 3-тің 4-ке қатынасы деп оқимыз. Бұл қатынас ұғымы. Енді екі қатынастың теңдігінен пропорция құрылады. Мысалы, жоғарыдағы А-ның Б-ға қатынасы, яғни бұл А-дан Б-ға тең, С-нан Д болатын болса, екі қатынастың теңдігі, яғни бұның А-ға қатынасы, бұның С-ға қатынасы, осы екі қатынастың теңдігінен пропорция құрылады. Енді пропорцияның ерекшелігі, бірінші ерекшелігі, бұның айқыш мүшелері егер осы түрде жазылатын болса, онда оның айқыш мүшелерінің көбейтіндісі өзара тең. Яғни А көбейтілген Д тең, Б көбейтілген С болады. Екінші ерекшелігі, егер мысалы бөлінді түрінде жазылған болса, бұның А-ға қатынасы, Д-ның С-ға қатынасы деп, яғни мына бөлінді түрінде келген болса, оның ерекшелігі ішкі мүшелердің көбейтіндісі мен сыртқы мүшелердің көбейтіндісі өзара тең. Яғни Б көбейтілген С тең, А көбейтілген Д болады деген сөз. Пропорцияның екі ерекшелігі бар. Біріншісі, егер мынау өзара теңдік түрінде келген болса, онда олардың айқыш мүшелерінің көбейтіндісі өзара тең болады. Яғни А мен Д тең, Б көбейтілген С болады. Ал екінші ерекшелігі, егер олар қатынас түрінде берілген болса, немесе бөлінді түрінде берілген болса, онда оның ішкі мүшелерінің көбейтіндісі мен сыртқы мүшелерінің көбейтіндісі өзара тең болады.